бір ғана баптың айналасында мәселені жалпы көтермей, жалпы конституцияны өз көзімен ашып оқып, өз пайымын жеткізгені өте дұрыс нәрсе. Біз белгілі бір шешім қабылдаған кезде біз халықаралық жағдайды да еске алып тұруымыз керек. Бүгін геосаяси жағдай өте күрделі. Сондықтан тіл мәселесі ол тек қана ішкі саясаттың факторы емес, қазір халықаралық жағдайдың да факторы. Өзіміздің үстемдігімізді күштеп, әлде бір қайтпас зығырдан талаппен қоғамға сіңіру қажеттілігі жоқ. Тілдің мәртебесі ұлттық қауіпсіздіктің мәселесі. Бұл жерде әрбір нәрсені салмақтап түсуіміз керек. Менің түсінігімде тыйым салу, алып тастау, бекіту, тоқтату деген мәселелер ол қазақ ұлтының, қазақ этносының мықтылығын көрсетпейді, әлсіздің көрсетеді. Біз өз елінде қорлық көріп жүрген ұлттық азшылық емеспіз. Ата заңда ашық жазылған біздің мемлекеттік тіл ол қазақ тілі. Кім теперіш көріп жатыр? Қарап отырсаңыздар, қазір міне журналистер тұр ғой, ютубқа кіріңіздер, миллиондаған көрім жинап жатқан ол қазақ тіліндегі сұхбаттар. Ендідан 76% міне қазақ тілінде тапсырып жатыр. Алаңға, стадионға 10 мыңдап көрермен жинайтын қазақтың әншілері ешқандай құқай көріп отырған жоқпыз. Яғни конституцияда қатар тұру керек дегенге қалай өзіңіздің пікіріңіз? Ол мәселе, ол үшінші тармақ. Ол күндердің күнде тозығы жетіп өзі-ақ түсіп қалады. Қазір бұл жерде эмоцияға беруге болмайды, салқын қанды бұл.